мен бүгін қалай өсуге болатынын, өзіңді өсіруге болатынын туралы айтқым келіп отыр, бөліскім келіп отыр сіздермен. Мысалға мен бұрында өзімнің жасаған жұмыстарымды құнсыздандырғам. Сіздер де солай жасаған болуларыңыз мүмкін да. Возможно, барлығыңыз емес, бір араларыңызда. Мен былай істегем, продуктовый магазин істеп жатырмын, мысалға. Сөйтіп қосымша пельмен түйем. Пельмен адамдар алып, өзім қастарында жүріп, бірге пельмен түйем, пельмен жасап жатырмын. Оған қосымша тағы да онлайн жұмыс жасап жатырмын. Бухгалтериямен айналысып жатырмын. ИП-лардың отчетін жасаймын, жабамын, Оған қосымша тағы да бір жолмен табыс тауып жатырмын. Мысалға малға қарап жатырмын деп айтайықшы. Соның бәрін жасай тұра, мен өте өзімді құнсыздандырғам. Как будто еш нәрсе жасап жатқан жоқ сияқты болғам да, өзіме. Еш нәрсе жетпей жатқан сияқты, еш нәрсе өспей жатқан сияқты, еш нәрсе қол жеткізбей жатқан сияқты. Сондай кейіп танытқам өзіме. Өте қатал болғам да, қарап тұрсам. Негізінде мен соның бәрін жасап жаттым ғой. Көріп жаттым, жасап жаттым, істеп жаттым, болып жатты. Табыс тауып жаттым, ақша келіп жатты. Бірақ планканы өте жоғары қойғамда, бірден байып кетуім керек, көп ақша табуым керек деген сияқты өзіме жоғары, өте жоғары планка қойып алғамда. Соған бірден жете қоймадым деп, солай өзімді құнсыздандырғамда. Возможно, сіздер де солай жасап жатқан боларыңыз мүмкін. Айтайын дегенім, мына өмірде жасаған кішкентай өзіңіздің белестеріңізді көре біліңіздер деп айтайын дегенім. Биіктеріңізді көре біліңіздер. Каждый жасаған ісің сенің бір плюсың негізінде. Сол үшін өзіңді мадақтап отыру керексің да. Сен молодецсің, жарайсың, осыншама нәрсе істеп жатсың. Рахмет саған деген сөзді айтпаймыз да біз өзімізге. Өзіміз құнсыздандырамыз былайша айтқанда. Өзіңді өзің мақтамасаң, өзіңді өзің құнсыздандырсаң, қалай өсесің, өсе алмайсың ғой мысалға. Тағы да бір айта кететін жағдай. Зато сен жасап көріп жатсың. Диванда құр жатып алып қайғырып жатқандар бар, мен еш нәрсе істей алмаймын, қолымнан ешнәрсе келмейді деп. Сен ондай емессің, сен жасап көріп жатсың. Болды ма? Шүкір Аллаға. Болып кетті, жасап кеттік. Болмады ма? Ол да бір сенің плюсың, бір опытыңда. Болмады, ары қарай кетіп бара жатсың. Тоқтамайсың, бірақ ары қарай кетіп бара жатсың да. Ал біреулер просто рисковать етуге қорыққаннан еш нәрсе істемей отыр ғой, мысалға да. Олардың қасында сен жасап көріп жатсың, сен молодецсің, сен үлкен молодецсің деп өзіңе сондай плюстарды қойған кезде, өзіңді бағалаған кезде, осындай нәрсе жасап жатырмын мен, көріп жатырмын зато деген кезде өсесіздер, қыздар, өсесіздер. Өздеріңіздің кішкентай жеңістеріңізді көре біліңіздер. Сау болыңыздар. Осылай жасаңыздар, қыздар.